Бірақ енді Балауыз ханым қараңызшы. Добиваться ету маған да ұнайды негізі, қыздың артынан енді жүгіру емес, просто енді добиваться бөлек әңгіме ғой. Бірақ та енді қанша уақыт жүр, оның определенный бір срогі болады да. Мысалы бір 2-3 апта жүріп, бірақ саған бір кішкене бетін бұрса, ол жақсы да, бірақ 4 айлап жүріп саған сезім жоқ дейтін қызға мен ойымша ол бір қате деп ойлаймын да. Сондықтан да қатты енді бүйтіп басқа кіріп кетпеу керек, қыз депші көру керек, тырысып көру керек, болмаса қанша уақытта түсінеді ала, сіз айтыңыз? 7 сағат депші. Жоқ енді 1-2 апта жететін шығар деп ойлаймын, Балауыз ханым. 1-2 апта. 1-2 аптада ол қыз өзін басқаша ұстап жүру керек. Яғни ер азамат жүрегімді жаулап алсын деп жүру керек. Я, хотя бы. Ал егер қыз, ой, қойшы кетші бар, сой сен кетші, анамды жақтырмай жүретін болса, ол маған да кішкене неприятно болады да. Мен неге жек көріп отыр, мен бәрін істеп жатқан сияқтымын ғой вроде деген сияқтышы. Сондықтан енді 1-2 апта көреміз, ары қарай енді дальше больше. Сонда 10 жылдап, 20 жылдап отбасы болып жүретін жандардың арасында қызық жоқ деп ойлайсыз ба? Жоқ, Балауыз ханым. Ондай мағынада емес. Ол уже отбасы болған кейін, ол уже добиваться етті деген сөз да. И ары қарай уже отбасы болғаннан кейін ол уже бөлек әңгіме болып кетеді да. Балауыз ханым, цифровой заманда өмір сүріп жүрген зумерлердің барлық махаббаттар цифр болып кетті деймін да. Қыз ашылу үшін 1 апта, 2 апта не деген детский сад. Просто өздерің айтасыңдар, бір кездесуге барған кезде ол кезде не үшін айтасыңдар? Менің адам емес деп мысалға да. Араласасыңдар, симпатия екі жақтан да болған жақсы деп ойлаймын, конечно. Бірақ енді ол жерде махаббатқа цифрдың ешқандай қатысы жоқ деп ойлаймын. Негізі Диас былай айтып жатыр ғой, добиваться ету керек дейді да, бірақ изначально қыз саған ұнамай тұрса, шынайы махаббат болмаса, оны добиваться етудің смысл не дейді? И сен ертең ол мақұл дейді. 2 аптадан кейін, 1 айдан кейін добиваться етсең, ол саған по-любому қызық болмай қалған шығар деген ой келеді да. Сол үшін басынан бастап, өзінің ішінде жүрегің не дейді? Сол нәрсені істеген дұрыс деп ойлаймын, Балауыз ханым. И бұл жерде Бекзат қатты жақсы көріп тұр ғой бұл жерде. Бажнисто Маржанда айтып отыр ғой, жігіт қатты жақсы көрген дұрыс па деп ше? Негізі иә. Ал қыз жақтан сыйластық, құрмет көрсетсе, ол өте керемет деп ойлаймын. Қыз іштей жақсы көреді сол кезде. Андай нәрсе ғой. Андай, 4 ай деп отыр ғой енді. Өтіп кеткен жараның бетін ашудың қажеті жоқ. Бірақ мынандай нәрсені түсіндіргім келеді да, мен алдында да бір жерлерде бір ойымды дұрыс емес жеткізіп қалған моменттер бар екен. Негізі Маржанмен келсем. Маржан негізі дұрыс айтып отыр. Негізі екі жақтан да симпатия болу керек. Сосын жалпы қыз балалар андай ғой, қыз балада жалпы сезім болмаса, ол қыз бала бастамайды деп ойлаймын негізі ше. Ол, значит, қыз балада сезім бар. Бір нәрсе басталады. Просто бір моменттерде біз еркек болып кішкене наглеть етіп бүйтіп алып кетуіміз мүмкін да, өзімізге қарайшы бүйтіп. Жүр кеттік деген сияқты өзімізге қарай кішкене инициативаны алып деп айтайыншы. Өзіміз еркек болып қолымызға алып соны алып кетуіміз мүмкін. Бірақ жаңа айтып жатыр ғой кім? Диас айтып жатыр, махаббатты жаңағыдай цифрлармен келтіріп жатыршы. Бірақ